сделать вывеску, какая-то позиция гражданская. Как вы можете так? Давайте будем... Да, мы просили, что будет магазин. Давайте будем делать пустыню здесь. Разрешение до 25 ноября. Вот я тороплюсь, у меня до 25 ноября. Вы обязаны предоставить акт выполненных работ, предписаний, которые вам там написаны. Правильно, вот я вырежу и посажу. Это высадка 8 деревьев, более 3 метров. Алматыдағы Масанчы көшесі 102-ші үй тұрғындары аулаларындағы үш ағаштың оталуына қарсы мына бір ғимаратқа шаруашылық дүкенін ашамын деген кәсіпкер үш ағаш дүкенінің бетін көлегейлеп кәсібінің дөңгіліп кетуіне кері әсерін тигізеді дейді. Разрешение написано на вынужденный снос и санитарную рубку зеленых насаждений. Поэтому согласно этому документу я имею право срезать, а взамен посадить. Что посадить? Любое дерево взамен вот этих по две штуки. Қолымда рұқсат қағазым бар деген кәсіпкер осыдан 2 күн бұрын ағаштарды шабуға кірісіпті. Алайда тұрғындардың наразылығына тап болып, тек бұтақтарды ғана шауып кеткен. Зачем эта вывеска огромная, да? Чтобы был просто пустой дом и его вывеска, да? Ну смысл? А люди потом будут печься вот здесь закат. Они будут здесь жариться, как на сковородке. У них здесь будут проезжать постоянно машины. Здесь очень большой поток машин. Все это газы, пыль, гарь, все идет в окна. Но людям-то это зачем? Правильно? То есть получается, он только свои корыстные интересы преследует. Көкжайлауды қорғау қозғалысының белсендісі Ержан Әшім тұрғындарды қолдау мақсатында келгенін айтады. Бүгін үш ағашты қорғай алсақ, ертең тұтас орманымызды да қорғайтын боламыз. Сондықтан да мәселе ағаштардың санында емес, мәселе табиғатқа араша түсуде дейді ол. Егер әрбір адам, әрбір кәсіпкер өзінің кеңсесін ыңғайлы ету үшін көліктерді қоюға болатын тұрақтарды жасау үшін ағаштарды шаба берсе, онда біздің қаламыздың жасыл желек көркінен не қалады. Оқиға орнына табиғи ресурстарды және табиғатты пайдалануды реттейтін басқарма өкілі де жетті. Ол кәсіпкер іс-әрекетінде ешбір заң бұзушылықтың жоқтығын жеткізді. Прокуратураға шағым жазып үлгерген тұрғындар үш ағашты күндіз-түні күзетіп, кескізбеуге бел байлап отыр. Қызығы ағаш үшін араша түскен аз ғана тұрғындардың іс-қимылы белгісіз белгілілердің бақылауында болды. Кім білсін, табиғатты қорғаушылар қатары көбейіп, Түркияның мазасыз жазы Қазақстанға жете ме деп топшылады ма екен.